Түркістан облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты әйелінің басы мен қолын балтамен ұрып, көзін ағызған адамды 11 жыл 3 айға түрмеге қамады. Сотталушы айыбын ішінара мойындаған жәбірленуші болса, заңды некедегі күйеуіне қатаң жаза тағайындауды сұрайды. Бұл туралы 21 тамыз күні Азаттық радиосына судья Қасым Қалмағанбетов хабарлаған. Судьяның сөзінше, Келес ауданының 51 жастағы тұрғыны Тоғанмұрат Матқұлов қылмыстық кодекстің адам өлтіруге оқталу бабымен кінәлі деп танылып, 11 жыл 3 айға бас бостандығынан айырылады. Ол жазасын қатаң режим деген түзету мекемесінде өтейді. Сотталушы 46 жастағы заңды некедегі әйелін үйге қайтпасаңдар өлтірем деп қасақана балтамен басынан қолынан ұрған. Айыпталушыға адам өлтіруге оқталған үшін ең қатаң жаза тағайындалды дейді судья. Айыпталушы апелляциялық шағым түсірмеген. Сотқа қатысушылар процеске бейнебақылау арқылы қатысқан. Айыпталушының адвокаты Махмұт Тұрғынбаев іс бойынша қандай да бір пікір білдіре алмайтынын айтты. Жәбірленушінің туысы жақынының сот үкімімен келісетінін айтты. Оның сөзінше, күйеуі әйелінің басынан 4 рет балғамен ұрып, бір көзін ағызып жіберген. Әйелдің иығы мен қолын балталаған. Қазір басына ота жасатуға дайындалып жатыр. Екі отадан шықты. Енді бас сүйекке қайтадан ота жасау керек деп жатыр. Оқиғадан кейін есін жинау қиын болып тұр, дейді ол. Оқиға 22 сәуір күні Келес ауданы Абай ауылында орын алған. Сотталушы мен жәбірленушінің ортақ екі баласы бар. Біріккен ұлттар ұйымының есебінше, Қазақстанда жыл сайын отбасындағы зорлық-зомбылықтан шамамен 400 әйел көз жұмады.